Армысыздар, Хабар 24 арнасында ауа-рай болжамы. Алдағы метеоқұбылыстарымен мен Әсем Омар таныстырамын. Сондай-ақ бүгін атмосфераға әсері мол циклондар жайында қызықты мәліметтерді айтып береміз. Бұл туралы хабарымыздың соңында. Алдымен жұма, яғни ақпанның 17-сіне арналған синоптиктердің болжамымен таныс болайық. Солтүстік Қазақстанда барометр көрсеткіші өсе бастайды. Демек, аспан ашылып, жауын-шашын түсу ықтималдылығы азаяды. Сондай-ақ желдің екпіні бәсеңдейді. Қыстың күні күн көзі күлімдеп шыққанымен аяздың күшіне мінетіні мәлім. Сондықтан аймақта қайта күн суытуы әбден мүмкін. Көкшетауда жауын-шашынсыз күндіз -12. Қостанайда күндіз -16, түнде -26. Петропавлда аздап ағылпа, қар жауады деген болжам бар. Күндіз -14. Ал еліміздің батыс бөлігінде синоптикалық жағдай өзгеше. Циклонның ішіне енген солтүстік өңірден соққан желдің әсерінен суық ауа массасы пайда болады. Салдарынан қар жауып, температуралық режим климаттық межеден 4 градусқа дейін төмендейді. Алайда аймақтың батыс аудандарында ауа райы антициклонның ықпалына өтіп, күн алабұлтты болады. Ақтөбеде -10, Оралда -12, Атырауда -7, Ақтауда 2 градус нөлден төмен. Республикамыздың оңтүстігіндегі метеоқұбылыстар айтарлықтай өзгере қойған жоқ. Белсенді фронталды жүйе әсерінен мұнда бұлт көзді ашып жұмғанша қоюланып, жаңбырдың нөсерлетіп жауы мүмкіндігін лезде-ақ арттырады. Бірақ соған қарамастан аймақтағы термометр бағаны климаттық нормадан 8 градусқа дейін жоғары. Қызылордада күндіз -2, қар жауады. Шымкентте орташа ауа температурасы +6, күн жаңбырлы болады. Таразда да жауын-шашын болуы мүмкін +2. Талдықорғанда да ауа райы жылы әрі ылғалды, күндіз +4 шамасында. Айта кетер ақпар, халық күнтізбесі бойынша ақпанның 17-сінде бөрі сырғақ басталады. Кездес ойықтық па, әлде сәйкестік пе, Талдықорған маңындағы Өтенай ауылы тұрғындарының бірі жуырда қасқырды көз шалыпты. Жыртқыш жануардың адам тұратын жерлерге жақындауына не себеп болғаны белгісіз. Абырой болғанда еліміздің шығыс өңірінде мекендейтін ең басты жыртқыш аң, аю, қалың ормандағы апаннан әзірге шыға қоймайды. Жалпы бұл өңірде суық атмосфералық фронттың әсерінен қара бұлт пайда болады. Салдарынан синоптиктердің болжамынша қалың қар жауып, желдің екпіні күшейеді. Қарлы боранның кесірінен жол қозғалысы қиындап, қар басып қалуы мүмкін. Өскемен ағылпа қарға оранады, күндіз ауа температурасы -3. Семейде 4 градус нөлден төмен. Павлодарда да қарлы боран тұрады, күндіз -13. Орталық Қазақстанда күн құбылмалы, демек вертикальді бұлттардың түзілуіне қолайлы жағдай туады. Мұндай бұлттар желдің жылдамдығын секундына 15 метрге дейін жеткізетті, әдетте қалың қар жауады. Жезқазғанда күндіз -8, жауын-шашын болады. Қарағандыда сәл жылырақ, түнде -9, күндіз -6, қар жауады деген болжам бар. Метеоқұбылыстардың нәтижесін жер шарының өзге аймақтарындағы жағдаймен салыстырар болсақ, ақштың Нью-Йорк штатын 2014 жылы қалың қар басып қалыпты. Осыдан 3 жыл бұрын онда 2 күннің ішінде 1 жылдық норма, яғни 150 сантиметр ағылпа жауған екен. Алматылықтар үшін мұндай қардан төнер қауіп жоқ. Алатау баурайындағы әсем қалада күн бұлтты, өткінші жауын жауады. Оңтүстік шығыстан тұрған желдің жылдамдылығы секундына 8 метрге дейін жетеді. Ауа температурасы түнде +4, күндіз +11. Елордада күн бұлтты, кейбір жерлерде ептеп қар жауады. Солтүстік шығыстан секундына 8 метрге дейін жылдамдықпен жел соғады. Термометр бағаны түнде -13, күндіз -7. Ауа райының құбылмалылығы циклондарға байланысты. Метеоқұбылыстарға әсер етер жайттарға тоқтала кетейік. Солтүстік жарты шарда пайда болған циклондар сағат тіліне қарама-қарсы, ал оңтүстік жарты шардан келген циклондар сағат тілінің бойымен айналады. Экваторға жақындаған сайын ол бәсеңси түседі, ал полюске қарай керісінше ұлғаяды. Бір қызығы, экватордың өзінде ешқашан циклон түзілмейді, сондай-ақ олар экваторды кесіп өтпейді. Әдетте экваторға жақын маңда пайда болғанымен полюстерге қарай ығысады. Циклон туралы мәліметтер осымен тәмам. Бұл хабар 24 арнасының метеорологиялық қызметі. Күн райы болсын.